бар. Отырыңыздар. Сабағымызды бастамас бұрын не жұмысын сұрап алайық, иә? Не жұмыстан не беріледі? Мақала жазып келді, иә? Жақсы. Қазіргі заманда ондаған тізімдерді жұмыс жасайды. Жеткізген заманауи ғимараттар көптеген қалалардың аймақтар асамблеяның ерекше мәселені ойлайтын ол орналасқан ғимараттар. Сол ғимараттар стилі екіге бөлінеді. Ежелгі ғимараттар және заманауи. Екі стильдерге байланысты, әсіресе заманауи ғимараттардың ежелгі стильге салыну айырмашылықтары тек салынатын материалдарда және қауіпсіздік жоспарда. Заманауи стильде тағы да заманауи стильде тағы да параметризм деп атайды. Бұл стиль өзінде таза және түзу сызықтармен жасалған ғимараттарда және орнаментсіз ғимараттар болып келеді. Мұндай стиль цифрлы заманмен бірге енген стиль болып саналады. Мұндай ғимараттар адам ғимараттарды осылайша ішіне кіруге мәжбүрлейді. Ежелгі стиль оған бақылауға мүмкін емес, себебі олар тізімдерге бөлінеді. Бірақ қолданса көп қолданатын стильдер ол ампир және де модернизм. Мұндай ғимараттар сол кездердің ерекше атмосферасын сезінуге қаланың жасыл анықтауға мүмкіндік береді. Осылайша екі заманның екі стилінің арасындағы айырмашылықтар мен ұқсастықтарын мұндай қорытынды беремін. Қаланың бәрі ол жақсы ұмытылған ескі үйлер. Қазіргі заманда ғимараттар көмекіне дамып жатыр. Оған жұмыстарының айырмашылықта болуын айта аламыз. Мысалы дизайнларын себебі олар сырт бейнелер арқылы бірден байқалады және ежелгі ғимараттың көмегімен нұсқау жұмыстарынан жасалған. Материалдарын қолданылады, ал бүгінгі күнде олар түр түрімен ерекшеленеді және де қолданылған материалдары әртүрлі. Мысалы органикалық және жасанды құрылыс материалдарын айтуға болады. Және де бұл шартта материалдардың әрі қарай дамуда. Төңкерілген фигуралар тәрізді тәртіпсебет және тағы басқа түрлі формалармен салынған ғимараттар бар. Қазіргі заманда сәулетшілер құрылысты бұл көлемде тез әрі сапалы шығармашылық әдістерді қолдана отырып салады. Ол үшін мынандай фонарик әдісін пайдаланамыз. Телефондардың жарығын пайдалану арқылы қай топта екендеріңізді анықтап алады, иә? Мына жерге түскендер бірінші топ, екінші, үшінші және төртінші топ. Сол, иә?
Махни с кем-то. Какой-то? Какой-то? У меня четвертый. У меня четвертый. Первый? Üçüncü. Бірақ енді топқа бөлініп алған болса, бүгінгі сабағымыздың тақырыбын анықтайық. Ол үшін мына мозаика әдісімен суретте не бейнеленген, соны табайық, иә? Содан сұрақтырсам. Абай киіз үй ғой. Киіз үй. Біз былай айтсақ. Кереге көрініп тұр ғой. Келесі. Енді мына киіз үйге қатысты сөздерді мына жерден тауып оқу керек. Тағы. Ту. Ту. От. Керемет. Кереге. Киіз, Тағы. Құрт. Алаша. желбау, түндік, түндік. Жалпы бұның барлығы бізде неге байланысты екен сонымен? Киіз үйге байланысты. Дұрыс. Бүгін біздің сабағымыздың тақырыбы киіз үй қазақ сәулет туындысы деп аталады. Дәптерімізді ашып жазып алайық. Сәулет туындысы сыныбымызды. Тиісті сөйлеу әдебін сақтай отырып дұрыс сөйлеу, және екіншісі сөйлем және мәтін деңгейінде дұрыс белгілерін қолдана білу екен. Келесі енді бізде тыңдалым. Киіз үйге байланысты ақпаратпен таныстырыңыз. Түркі халықтарына тән киіз үйлердің айрықша бір түріне жатады. Басы заманнан бері қола дәуірінен бастап, қазақ даласын мекендеген, негізінен мал шаруашылығымен айналысқан халық бертін келе көшпелі бола бастаған. Үй жануарларының соңынан көшіп қонып жүру қажеттігі көшпелі өмір салтына мәжбүрлеген. Ол Қазақстанның кең байтақ жерінде адамның өмір Үш сұрақ әдісі. Қайда, қалай және қандай деген әдіс бойынша сұрақтарға жауап береміз. Ол үшін мынандай планшет әдісін пайдаланамыз. Осыған сіздер жауап жазыңыздар, иә? Сұрақ қоясыздар мына жерге. Түсінікті ғой. Соған жауап жазыңыздар. Өзіміз алдық. Иә, үш сұрақ тұрған сіздерде. Көшіреміз сосын ғана. Иә. Бір сұрақ қойыңыз. Ой, барлық сұрақтарға жауап жазамыз ба? Иә. Абай. Әртүрлі. Қайда деген сұрақтар бар ма? Әлде полный сұрақтар бар Киіз үйге байланысты. Біз өзіміз қосамыз. Сұрақ па, иә? Тек бір сұрақ. Да, типа. Бұрын қайда кездестіремін. Бірінші сұраққа жауап қайда деген. Киіз үйлер баш ортаға және қоныстап жатты. Қалай ата-бабаларымыз тұратын мекенді қандай әдістер арқылы қалай, яғни саршаяндардан немесе жыландардан қорғады. Ата-бабаларымыз қойды шығару арқылы жерді саршаян мен жыландардан тазартқан болатын. Және үшінші сұрақ қандай? Киіз үй өзі қандай? Киіз үй тез жылжымалы, берік және де. Негізі бірінші сұраққа жауап берген. Қайда
алайда бул терминдердин бұрын кайда кездештер бердиңер? Бул терминдер Наурузда YouTube'да жалпы керекті мәліметтерді интернетте көруге болады. Терминдер жалпы қазақ қоғамында ерте басынан қолданылады. Алия? жалпы киіз үй көшіп қонуға ең қолайлы біздің заманымыздан 3000 жыл бұрынғы қола дәуірінен бері белгілі. Мен бұдан кейін сұрақ таңдадым, яғни осы сабақта болатын олар қандай қолданыста болады деп ойлайсыңдар. Менің ойымша осы сабақта осы терминдер киіз үйді тақырыпты толықтай ашу үшін қолданылады. Себебі уық, кереге, шаңырақ және де тағы басқа термин сөздер киіз үйге тығыз байланысты айтылады. Қайда? Мен киіз үйге байланысты терминдерді тарих сабағында Наурыз мерекесінде естіген болатынмын. Киіз үй туралы отбасыдағы теңсіздер айтып, өз білімімді толықтыратынмын. Киіз үй сөзін түркілердің қазақтардың арасында еститінмін. Қандай осы сабақта болатындар қандай қолданысқа болады деп ойлайсыздар? Осы сабақта біз киіз үй туралы жаңа мәлімет алып, көппен бірлесе отыра киіз үй құрылымы туралы ұсынымдарды орындау барысында қолданамыз деп ойлаймын. Қандай осы жақын тақырып мазмұнын ашу үшін оқушыларға қажетті әдеттер өткізу үшін, яғни киіз үй туралы мәлімет беру үшін. Қайда? Бұл терминдерді бөліп қайда кездестіріп едіңдер? Жалпы киіз үй туралы қолданбалы әдебиет кітаптарынан кездестірдім. Қазақтың кең байтақ даласында ертеден бері көшпелі қазақ халқы жайлы естіген мәліметтер. Қандай, яғни осы сабақта болатындар қандай қолданысы болады деп ойлайсыздар? Менің ойымша осы сабақта болатындар киіз үй туралы мәлімет жазғанда және оқығанда киіз үй бөлшектерін суреттегенде қолданылатын болады. Қазақ халқы көктеу және жайлауға көшіп отырған. Олар көшкен кезде қалай көшті? Соның ішінде олар арбамен көшкен болатын және қазақ халқының киіз үйі қандай құрал-жабдықтардан тұрады? Кереге, уық, шаңырақ, есік, түндік және тағы да басқаларынан тұрады. Киіз үйдің қандай ерекшеліктері бар? Киіз үй оңай жиналып, оңай құрылады. Сонымен қатар қыста киіз үй іші жылы, ал жазда салқын болады. Уақ, кереге, шаңырақтан құралған. Төрден оң жақта әйел адамдар, сол жағынан ер адамдарға арналған жәдігерлер сақталған. Мысалға, қару-жарақ, сонымен қатар инструмент. Қайда ағымса мал өсу және орталық және орталық азия қандай адамдарға арналған отау үй жасау жиһаздары бай тарихтары болып келеді, жас орталықтарында Киіз үйдің пішіні қандай болып келеді? Киіз үйдің пішіні сібір тәріздес болып келеді, ал үстіңгі шаңырағы күмбез тәріздес. Қалай бұл терминдер бұрын қайда кездестіріледі? Қазақ халқы ежелден мал шаруашылығымен айналысқан болатын. Және де олардың жеңілдігі үшін олар көбінесе көшпелілерге арналған үйді тапқан болды. Тағы? Бүгін бізде грамматикалық тақырып бұл тырнақша. Кітапта да бар, иә? Оқшылайық. Оқылады бірінші. Тыңда. Қай кезде, қандай кезде қолданады екенін тырнақшаны? Жабатын екенбіз. Екінші. Мысалға, мысал жазған кезде автордың шығармаларын тырнақшаға аламыз. Мысалы, қандай мысал бар? Мысалға, ботагөз ішінде тырнақшаға алынады. Жақсы. Үшінші. Иә. Осы өнерді қайтсем деп меңгеремін деп өзіме ант бердім дейді. Төртінші. Дизайн етіп алынған сөздері менсіз тізбектері. Иә, жаз шықты деген сөйлемнің бастаушы жаз. Бектің күмбір күмбездер атты кітабынан алған үзіндіні оқып, ой қорытындысын жасаңдар дейді. Біреуміз оқиық. Ақжан. Көшпелілердің сұлулық туралы түсінігі осы киіз үй арқылы көрініс тапты. Киіз үйдің сықырлауынан бастап жаңғыртудан дейінгі әрбір бөлшегі өз алдына оқшау өнер туындысы. Бұлар бір-бірімен мінсіз үйлескен шақта керемет өнер туындысын құрайды. Осыдан өнер туындысы көшпелілердің күнкөріс мұқтажынан бастап рухани талғам-талабына дейін қызмет еткен. Жақсы, енді осы айтылған ойдан өздерің қандай тұжырым жасайсыңдар? Нұрмұстар. Киіз үй ол біздің ұлттық код, біздің
егер осыларға айтылғандай күйеу туындысы яғни әйелдер мен ер адамдардың яғни оң мен солға бөлінуі сол қыс пен жазда қыста жылы жазда салқындығының өзі бұл ерекше құрылысын білдіреді. Сондықтан бұл ерекше Бұл жерде киізді иығындағымен соны көшпелілердің осы суық туралы болған түсінігі туралы айтылған. Осы жақта шаңырағына дейін бастап сыдырауына шейін осы көшпелілердің өзінің тұлғаның стилін, өнер туындысы деп айтса да болады. Осының бәрін осы өнерге теңеп негізінен киіз үйдің әрбір бұрышынан біз кез келген детальдарды байқаймыз. Соның ішінде киіз үйдегі ою-өрнектерді ол қазақтың ұлттық нақышында белгіленгендіктен біз оларға арнайы бір мән-жайды деп есептей аламыз. Және сондықтан киіз үйдің ішіндегі сандықтан бастап есігіне дейін үлкен мән берген болады. Барлық балалармен келісемін. Шынымен киіз үйден біздің Қазақстан көшпелі халық екендігін байқауға болады. Және деталды айламай кеткендей киіз үйде бізде халқының салт-дәстүрлерін тануға болады. Мысалы киіз үй ол өнер туындысы, өйткені мысалы шаңырақ ұрпақтан ұрпаққа келе береді. Яғни оның мысалы шаңырақ сынса, ол бізде жамандыққа апарады. Мен бұл оймен келісемін, себебі шынында да киіз үйді тіпті киіз үйдің өзі қолдан жасалған, және де ол жай ғана киізді басып жасап қоймай, оны ең бірінші кезде әдемілеп сәндеген. Сонымен қатар ең бірінші кезекте шаңыраққа ой тастаған жөн, себебі шаңырақтың жасалуының өзі ашық аспанның бір көрінісі ретінде ашықтарда жасалған болатын. Сонымен қатар шаңырақпен керегені қосатын құлыптардың, яғни жаңағы айтып кеткен кішкене детальдардың өзі үлкен мағынаға ие. Және де оюлар геометриялық символда келеді, яғни олар қошқар мүйіз болуы мүмкін, не болмаса олар әртүрлі фигураларда келуі оның өзі бір үлкен мән мағынада береді деп ойлаймын. Сондықтан да бұрынғы көшпелілердің тұрмыс салты осы өнімдер арқылы баяндалып болады. Аржан, Ақселеу Сейбековтың күмбір атты кітабын үстінде оқып отырып, біз осы киіз үйдің әрбір бөлшектері, әрбір туындысы оның өнер туындысы құрайды екенін түсінеміз. Себебі оның әрбір бөлшектері біздің қазақ халқымыздың көшпелі болған кезде оның әр мұқтажына керек кезінде ол қолданылады. Себебі бізде жазық далада қолданылады. Тіпті ол бізде суды қай жерде су орналасқан соған орай өз қашықтығын есептей отырып орналасып, ол көшпелі халықтың мұқтаждарына сай келген. Киіз үй қазақтардың және көшпелілердің мәдениетіндегі өнер туындысы. Мәтінге берілгенде әрбір оның бөлігі қазақи нақыштар салып, бір-бірімен үйлесіп, киіз үйдің сәнін келтіреді. Киіз үй шынында да көшпелілерге өте қолайлы үй болып табылады. және де оның ерекшелігі мен сыртқы көрінісі мен ішкі көрінісі өте әдемі, және бұл туралы біздің бұл мәдениетті қазына деп ойлаймын. Өнер туындысы екені айтылады, және де бұл қазақ пен көшпелілердің тұрмыс қалпында үлкен рөл атқарды. Мысалы, ол күнкөріс мұқтажынан бастап рухани талғамына дейін қызмет еткен туралы айтылады. Енді алғыш тапсырмаға назар аударамыз. Жазылым тапсырмасы тырнақшаны қолданып, ғибратты сөзден түйген ойларында Ақселеу Сейімбековтың «Күмбір-күмбір күмбездер» атты кітабынан алынған үзіндіні оқи отырып, мен киіз үйдің керемет өнер туындысы екендігін түсіндім. Ақселеу Сейімбеков киіз үйдің сықырлауынан бастап шаңырағына дейінгі әрбір бөлшегі өз алдына оқшау өнер туындысы. Олар бір-бірімен мінсіз үйлескен мақта керемет өнер туындысы құрайды деп айтып кеткен. Яғни автордың айтқысы келгені бұл киіз үйдің көшпелілердің мұқтажынан бастап рухани талғамына дейін қызмет еткен. Киіз үй ата-бабаларымыздан келген қазына. Біз болашақ ұрпақ Ақселеу Сейімбековтың «Күмбір-күмбір күмбездер» атты кітабын оқи отырып, көшпелі өмір туралы мол ақпарат біле аламыз. Негізі киіз үй ол орталық және орта азия халықтарының негізгі баспанасы. Яғни оның өнер туындысы кейде көшпелілердің
суық туралы талғам түсінігін жатқызуға болады. Киіз үй көктем, жаз және күз мезгілдерінде қоныстан қосқа көшіп жүру жағдайына алынған ғана үй. Мысалы, қазіргі кезде де Қазақстан жер сілкінісінен зардап шеккендерге шатырдың орнына киіз үйлер апарып жүрді. Yes. Алия. Сегізінші территория көзді керегей көз деп аталады. Осындай Сейдімбековтың көмір күмбездер атты кітабында оқыған. Сырға салып тұтсау кесу бесіктер сынды салт дәстүрлер дінінде дейін орындалады. Ақселеу Сейдімбековтың көмір күмбездер атты кітабынан киіз үй туралы оқыдық. Киіз үйдің әр бөлмесі бір-біріне мінсіз үй. Бұл құруға, көшіп-қонуға, сонымен қатар ұзақ мерзімді қоныстан өмір сүруге мүмкіндік беретін өнер туындысы. Бір құруғыда мәдениетіміз, тарихымыз, салт-дәстүріміз қамтылған жер. Былай қарасақ, бұл нағыз тарихи мұражай. Ақселеу Сейдімбековтың сөзі киіздің сақалынан бастап шаңырағына дейінгі әрбір бөлшек өз алдына оқшау өнер туындысы дегенмен толықтық келісілді. Сейдімбековтің осынау өнер туындысы көшпелерінің күнкөріс мұқтажынан бастап рухани талғамына негізделген сөздер арқылы өз үйдің ежелден деген Киіз үйдің сәнділігі туралы жазылған. Киіз үй көшіп-қонудың ең қолайлы жәдігер болып табылады. Кереге киіз үйдің негізін құрайды. Керегең кең болсын деген тілек осыдан шығады. Ақселеу Сейдімбековтың көмір күмбездердің кітабындағы үзіндіде киіз үй көшпелілер өмірінде өнер туындысы екені айтылады. Әр сондай өнер туындысы қазақ халқының күнкөрісінен бастап рухани талғамына дейін қызмет еткені туралы да айтылады. Яғни киіз үй қазақ халқының рухани мұрасы екенін біле аламыз. Ақселеу Сейдімбековтың көмір күмбездер атты шығармасында ой түйдім. Тату үйдің бақыты тасыр, жандағы үйдің ырысы қашар. Демекші, бақыттың бәрі үйден. Оған қоса кезде тер қызса, керегесін арқалап тауға шығады деген мақалдан киіз үйдің ең басты құрылғысын, яғни керегені және ата-бабалардың көшпелі екенін көре аламыз. Киіз үй біздің басты тәрбиелеуіміз. Сен Абылай маған бір сұрақ қойды. Сенің ойыңша осы киіз үйді қазақ халқы қашаннан бері қолдана бастады? Кішкене ойлана тұра қазақтың кең байтақ ұлы даласында қолы дәуірінен бастап көші-қон үрдісі басталды. Мал шаруашылығымен бұрынғы заманнан бастап айналысқаннан кейін көшпелі халық деп жауап берді. Киіз үй қазақ халқының өнер туындысы салт-дәстүр. Мәтінде айтылғандай көшпелілердің туралы талғам түсінігі осы киіз үй арқылы көрініс тапты. Киіз үй сыртында ата-бабамыз ой-салт өнерлерін қалдырса, ішінде де толық тек материалды ғана емес, рухани байлықтарды да қалдырған. Мұнда біздің ұлтымыздың әдет-ғұрпы қалыптасқан. Ал көшпелілер осы үйге ерекше сый-сияпатпен көңіл аударған. Оны біз көмір күмбездер атты кітапта көре аламыз. Көмір күмбездер атты кітаптың үзіндісінен мен көшпелілердің суық талғамын киіз үйді өнер туындысы ретінде алғанын және де киіз үйдің әрбір бөлшегінен жұмыс жасаған осы арқылы біз олардың сәнге деген талғамын түсіне аламыз. Сейдімбеков айтып кеткендей, осынау өнер туындысы көшпелілердің мұқтажынан бастап рухани талғамына дейін көмек еткен деп айтып кеткен. Осы ойға толықтай келісемін. Мен Кинашаны көмір күмбездер деген жақта және де Сейдімбековтың айтып кеткен сөздерін Киіз үй қазақтағы өнер туындысы деп айтуға болады. Қазақ киіз рухани талғамына қызмет еткені сонша олардың алтынған сияқты мұрасын кесілер болған. Әрбір бөлшегі сырғауына деген қолы жеңіл болды. Киіз үйдің ішінде тұсаукесер ұзату сәтінің белгілі үрдісі. Көшпелілердің сұлулық туралы талғам түсінік осы киіз үй арқылы көрініс тапты деп Ақселеу Сейдімбековтің ойымен болып келсем, киіз үй ол тек қазақ үшін ғана емес, түркілердің сонымен қатар көшпелілердің киелі тұрақ мекеніне мақтанышына айналды. Үзіндіні оқып отырып, киіз үйдің құрылысы қызық екенін және де қазақтар қарапайым халық емес екенін түсіндім. Себебі киіз үй көшіп-қонуға ең қолайлы жәдігер.
оны біздің заманымыздың 3000 жыл бұрын қолданған. Осыны ұнатуға соншалықты оңай емес деп ойлаймын. Яғни білім поштасы әдісі бойынша сіздер қазір керек байланыс ең астына аты жөндеріңізді жазуды ұмытпаңыздар, иә? Бір екі оқушы ауызша айтып кетсе, қалғандарыңыз тез сұраңыз. Аржан, сіз айтыңыздар. Айбара. Ауызша айтасыз. Неге мен? Менің ойымша неке өнер туындысы себебі менің ойымша киіз үй өнер туындысы себебі көшпелі халықтың мұқтажына келеді. Оған мысалы уық, шаңырақ, сыңырлауық және де қорытындыға келетін болсақ, бұл киіз үй өнер туындысы. Менің ойымша бұл мысалы керемет өтті, себебі көп ақпарат бере алдық киіз үй туралы. Мысалға киіз үй тек қана қазақтың жылжымалы мекені емес екендігі, басқа да түркі әлемінің көптеген мемлекеттері осы киіз үйді қолданғаны қорытындылайтын болсақ, бүгінгі сабақ маған қатты ұнады. Қоштасар жылғы ең қимас сәттерім, сағыныштарым көп менің, қақтырдың қанат қияға қырандай, ей менің мектебім. Сыр көйлек ақпары тұқпенен